Әлеметтік желіде тұрғындар тарапынан жол сапасына қатысты толассыз шағымдар түсуде. Соның бірі жаңадан салынып жатқан Құлан ауылына батыстан кіребер жолы. Бұдан бөлек меркіліктер жауаптылардың жұмысына мүлдем көңілі толмайтындарын айтып шағымданған. Мәселенің ара жігін ажырату үшін күні кеше жемқорлыққа қарсы мамандар мен жол сапасына жауапты өкілдер арнайы зерделеу жұмыстарын жүргізіп қайтты. Жол сапасы айрықша бақылауды қажет етеді. Облыстық маңызы бар Құлан ауылына батыстан кіреберіс автомобиль жолы 10 шақырымға дейінгі аралықта орта жөндеуден өтіп жатыр. Жауаптылар меркі жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері. Ал әлеуметтік желіде қараша енді ғана салынып жатқан торап сапасының нашарлығын айтып шағымданған. Айтуларынша Тұрар Рысқұлов ауылының Көктөнен Жақсылық ауылдарының ортасынан өтетін трассамен джип түгіл жай көлікпен жүру мүмкін емес. Смаласы дұрыс құйылмағандықтан тастар шашырап көлік терезе дейін көтеріледі екен. Алайда жол сапасын бақылаушылар халықтың шағымы орынсыз екендігін айтады. Бұрында біз келіп мұны шағалды алып тексеріп жүрдік, асфальт тексеріп жүрдік, битум алып тексеріп, барын сәйкес келеді. Енді знактар мына тұр, ограничение скорости, ана барын опасный участок деп обгон запрещен, бар знактар тұр. Мына жұмыс әлі, во-первых, бүткен жоқ. Екіншісі, даже бүткен кезден кейін 20 күн скорость мен мына асықпау керек. Мына знак тұр 20. 20 мен жүріңіз, пожалуйста. Сіз қазір өзіңіз қарап тұрсыз ғой, скорость мына қараңыз. 60 пен 100 пен 100 мен өтіп жатыр. Ал бұл Меркі ауданы Меркі ауылы спорт көшесінің нөмірі 31-ші үйдің тұрғындары. Кейуана жолдың өз дарбазасына жақын салынған қалап, мамандарға өтініш білдіріпті. Дегенмен ол өтінішке құлақ асқан бір пенде жоқ. Оған қоса су жаңа жолдың сапасы сын көтермейді дейді жанұя мүшелері. Мен жаңағы ЖКК-ның бастығына бардым. Мен осындай инвалид екінші группамын. Мені сол тупигімді тастамаңыздар, маған да асфальт салып беріңіздер деп еді. Көрейін, мен болса проекті салып береміз деді. Мақұл деді. Сол мұны кеттім, ертесі осылар келді де гравер төгіп бастап неғылды. Мен таласқаным 2 метр асфальт. Я гражданин Казахстана, я недовольны асфальтқа, потому что тұрғаныма 24 жыл, 25 жыл болды. Міне бірінші рет көшеме асфальт келіп жатыр, мен тупигіме. Мен одан бері асфальт көрген емеспін. А енді менің неберелерім, небересі көремін асфальт. Білмеймін қашан көреді бұл асфальтты. Потому что ертең қар жауса, бұл асфальт отырады, яма болады. Түйінді тарқату үшін жемқорлыққа қарсы жауаптылар, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық өкілі, ұлттық жол сапасын бақылау комитетінің мамандары мен мердігер компания өкілдері келді. Мердігер бекітілген жоба бойынша асфальтты нөмір 31-ші үйге дейін салу белгіленбегендігін айтады. Әр нәрсенің өз сұрауы бар. Бұл қыруар қаржыға салынып отырған жол дейді ол. Біздің істеген жұмыстың үстінен шағым түсті тұрғындардан. Біз оған келіспейміз. Мынау эксперттер шақырып, сараптамашылар бәрін алып қарап отыр. Көшеге берілген жол жамылғысы асфальт бетонды смета бойынша салынып шықты. Оның әр кімнің есік алына өкіметтің берілген ақшасын біз саламаймыз. Әр кімнің үйіне қарай бұл көшеге берілген общий қолданыстағы, жалпы қолданыстағы жерге берілген ақша. Сапасына мен 3 жыл жауап беремін. 3 жыл гарантиямыз бар біздің, кепілдемеміз бар. 3 жылдың ішінде осы жолда не болады, біз кепістейміз. Өз кезегінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының өкілі жұмыстың жіті бақылауда болып, сараптама жүргізілетіндігін жеткізді. Тек сараптама нәтижесінен соң ғана мәселенің ақ қарасы белгілі болмақ. Фарида Сейілханқызы, Шыңғысхан Кеңесхан, Самат Иранбек, 77 News.